Арлы адам жамандық жасамайды. Дөрекі сөйлеудің орнына үндемей қалады. Қисық жатқанды көтере кетпейді. Жауабы жоқ болса да үндемей қала алмайды. Түсінбеген нәрсеге бола айыптамайды. Өзін көтермелеу үшін өзгені жамандамайды. Реті келіп тұрса да ешкімге зиянын тигізбейді. Ішкі жан дүниесін реніш пен агрессия, өкінішке толы адамның тілінен тек қан, былапыт, ащы жаман, бұқауы сөздер ғана шығады. Өйткені жүрек тілдің айнасы. Көңіл жүректе не болса, тілден сол сөз болып шығады. Адамның мәні мінсіз болса, бәрін екіншісімен алмастыру оңайға түсер еді. Бір пенденің мінін өзгеге тене алмайды. Себебі әр адамның ешкімге ұқсамас, тек өзіне тән міні бар. Бұл өмірді жақсы деп мақтауға да, жаман деп даттауға да болмайды. Өмір сенің ырқыңа көнбейтін, ащысы мен тұщысы аралас, бас аяғы жоқ, шексіз таңғажайып бір дүние. Сен оған соғып өтер бір қонақсың. Сөйте тұра бары ғұмырын күреспен, талас тартыспен өтетіні өте өкінішті екен. Тәрбиелі адамдар адамның жеке басын ардақтай біледі. Сондықтан да ол әр уақытта мейірбанды, жайдары, сыпайы, көнгіш келеді. Болмашыға бола өтірікте атпайды. Олар көп болжандамайды. Ешкім сұрамаса ішкі сырын шашпайды. Адамдар болған соң қиын жағдайлар табан астында болады. Оны тағдыр дейміз. Бірақ қажып еңсеңді түсірме. Әр қиын жағдайдың да сәтті уақыты келеді. Тегінде айғай шуы көп, мақтаншақ, дарақы адамдардың кісілік қасиеті аз. Кеудесі бос ыдыс тәрізді. Саңғыраулық келетін болар. Күш пен қасиет, адамшылық пен ерлік үнсіз, сыпайы жанға тән сияқты. Бірақ адамды жақсы ақылды, ешбір сыр мен құпия да, құдіретті дейтұғын қызметі мен байлығы да бақытты қыла алмайтын болар. Сондықтан сені де менің сезім мен сырым бақытты ете қояр дегенде сенбеймін. Өзіңді өзің ғана бақытты ете аласың. Дүниеде ер азаматтың бір сипаты ақша табу, асырау. Қаншалықты қаржы тапса, соншалықты сөзінде маңайына ие. Адамдар өздерінің істеген үлкен күнәларын қалай жасырып қойған болса, солай сенің істеген кішігірім күнәңді қабырғаға іліп қояды. Қадіріңізді білмейтін адамдар үшін босқа арпалыспаңыз. Оларды лайық адамдарына қалдырыңыз және артыңызға қарамаңыз. Ешқашан ақымақтармен санаспаңыз. Себебі олар сіздің алдымен өз дәрежесіне түсіріп, осынан соң жеңіске жеттім деп жарияға жар салады. Артқа қарай берудің қажеті жоқ. Болған іс болды. Өкіну бекер. Өтті, кетті. Бәрін таразыға салып өлшеп, қатемізді түсініп, әрі қарай өмір сүрелік. Бәрін басқаша жасар едім деп аһ ұрамыз. Біраздан соң бұл ойдың бәрін алыстап өткен шақты аңсаудан түк өнбейтінін түсінеміз. Уыстан сусып кеткен мүмкіндіктің бәрін сармалауды доғарамыз. Өткен өмір енді ешқашан ашылмайтын есік. Кейде артқа қарап болған дүниені еліктеп өткізіп, сағынып сарғаямыз. Қазіргі ақылым сол кезде болса, мұнша қателік жасамас едім деп өкініп жатамыз. Дұшпанның ту сыртынан салған қанжары түк емес. Ал бей уақытта досының түйрегіш қадалса, содан жаманы жоқ.
Адам басына қиындық туған кезде кім көрінгенге жалтақтап, жаутаңдағаннан гөрі өз күшіне сүйенген әлде қайда қайырлы. Ақылым әр күн тәубе етеді, нәпсім әр сәт тәубемді бұзады. Арада қалған бейшарамын, сенің есігің бары қандай жақсы. Жақсы тәрбие сенің тұздықты дастарханға төгіп алмағаның емес, басқа біреу солай істегенде оны сенің байқауын. Ашу боран секілді, біраз уақыттан кейін басылады, бірақ оған дейін көп бұтақты сындырып үлгереді. Тілмен адамдарды ренжіткендер ғибадаттарын тазарта алмайды. Адамдардың сіздің ең жақсы көретін уақытты оларға көп пайда әкелетін кезеңіңіз. Адамдар шынайы жүздерін сізден қалаған нәрсесін ала алмаған кезде көрсетеді. Кейде адамдар кінәлі болған үшін емес, жай ғана қарсы адам аузын жапсын деп кешірім сұрайды. Ең үлкен қателігім бетіме күлгендердің бәрін өзім сияқты ойлағаным еді. Мәселенің өзінен екенін түсінбейтін адамдар шешімі басқалардың тыныштығын бұзудан табады. Ешқашан ақымақтармен санаспаңыз, себебі олар сізді алдымен өз дәрежесіне түсіріп, содан жеңіске жеттім деп жарияға жар салады. Адамдар өздерін істеген үлкен күнәларын қалай жасырып қойған болса, солай сен істеген кішігірім күнәңді қабырғаға тығып қояды. Қадіріңізді білмейтін адамдар үшін босқа арпаспаңыз. Оларды өздеріне лайық адамдарға қалдырыңыз және артыңызға қарамаңыз. Әр адамда өзінің жетілу кезеңі бар. Осы деңгейге жеткенде ешкімнен де ісі болмады. Өзіңді санасы дамыған, арамза екі жүзді адамдардан алшақ ұстайтын боласың. Сені ауыру ететін адамдармен бірге болудан шегінетін боласың. Сол деңгейде ғана өзіңе ғана баға беруді үйренесің.